Ендігі аптада Нұрсұлтан қаласында әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары съезінің хатшылығының отырысы өтеді. Ал құрылтайдың өзі пандемияға байланысты 2022 жылға шегерілді. Алдағы жылға жоспарланған жиынның да жүгі ауыр. Қазақстанның бірегей бастамасы туралы Мақпал Мадиярова ой қортады. Әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі Қазақстанның маңызды халықаралық бастамаларының бірегейі. Елорда төрінде өтетін бұл жиын тұңғыш президентіміз елбасының рухани дипломатиясы. Мұндай дінаралық диалог алаңын қалыптастыруға бірқатар себеп алғышарт болды. Бүгінде дін жалпы әлемнің жалпы қызмет алгоритмін өзгертетін үлкен бір құралға айналды. Дінді саясиландырып жатқан жаңа күштер бар. Дін қалай да болсын, қандай да бір халықтың болсын, ол мәдениеттің негізгі бөлшегі ретінде, ол халықтың өмірінде үлкен рөл атқарады. Сондықтан бұл жерлерде біз дін мәселелерін реттеуге аса қатты мән беруіміз керек. Дін көшбасшысы менен саяси тұлға елдің рухани және саяси әлеуметтік жағдайына жауапты тұлғалар. Сондықтан кез келген діни тұлға болсын, саяси тұлға болсын, осы жауапкерлікті сезініп, әр уақытта бір елдің ынтымағы бірлігіне, оның тыныштығына үлес қоса білу керек. Қазақ жерінде өтіп келе жатқан съез түрлі қақтығыстардың алдын алу, бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту, жаһандық ахуалды бақылау жолдарын, тәсілдерін талқылайтын платформа. Аса маңызды платформа, өйткені жер шарының алыс түкпіріндегі бір елдің тыныштығы шайқалса, әлемнің тыныштығына әсер етеді. Бұл заңдылық. Мәселен, православ шіркеулерін алып қарайық. Мынау Ресей-Украин жаңағы саяси қайшылық аясында православ шіркеулерінің арасында үлкен жік болып жатыр бүгінде. Жалпы мынау Украин православ шіркеуі орыс православ шіркеуінен бөлініп автокефальды мәртебе алды. Осыған байланысты қазір православ шіркеулерінің өзі үш блокқа бөлініп кетті. Міне осының барлығы ол тек қана сол мемлекеттерде ғана жүзеге аспайды. Ол біздің православ шіркеулерінің қызметіне, православ қауымдастықтарының өміріне де теріс ықпал ету мүмкіндігі жоғары. Міне съезде дінбасылар осындай қайшылықтарды бірлесе талқылап, ортақ ой өрбітіп келісімге келеді. Өйткені барлық дін ізгілікті, бейбітшілікті насихаттайды. 2003 жылы өткен алғашқы съезге 13 елдің дін лидері келсе, 2018 жылы 43 мемлекеттің дін өкілі бас қосты. Ал 2022 жылы шамамен 50 елдің діни көшбасшысы жиналады деген болжам бар. Я думаю, что у Казахстана... Қазақстан халықаралық аренада аса жауапты, аса байсалды имидж қалыптастыра алды деп ойлаймын. Сондықтан да дін көшбасшылары съезге риясыз көңілмен келіп қатысады. Тіпті Сирияға, Иранға қатысты мәселелер Астана алаңында талқыланды. Ешқашан бір үстел басында отырмаған, бір-бірін жау санайтын екі тарап Қазақстанды келіссөз алаң ретінде таңдады. Мұның бәрі халықаралық беделіміздің нәтижесі. Сегодня стало очевидным. 18 жыл бұрынғы елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен басталған, бүгінде президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев белсене қолдап отырғаны қазақ жерінде өтіп келе жатқан дін көшбасшыларының съезі. Әлемдік деңгейдегі саяси тұлғалардың, діни және қоғамдық лидерлердің, бизнес пен ғылыми қауымдастық өкілдерінің араласып, әріптестік орнатуына, халықаралық достықты, тұрақтылықты нығайтуға, ксенофобия, экстремизм, терроризм сияқты проблемаларды бірлесіп шешуге мүмкіндік берді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тұрақты диалог орнату, көзқарастар мен түсініктердің қарама-қайшылығына қарамастан жалпыға ортақ мәмілеге келудің маңызын түсіну және оған қол жеткізудің жолдарын іздестіру. Ең бастысы диалог, бейбітшілік пен келісім алаңын, үйлесім мен айқындық дәуірін қалыптастырады дегенді. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері бұл бір жағынан дінбасылардың мәдениетін тәрбиелеуге толеранттылық, өзара сыйласымдық мәдениетін тәрбиелеуге бағытталса, екінші жағынан сол дінбасылар арқылы сенімші қауымды бір ортақ түсінікке шақыруға жұмыс жасайды. Қазақстан іс жүзінде диалогтың мүмкін екенін көрсетті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев сөзімен айтсақ, ұлы дала елі жаңа мыңжылдықта да халықтарды, мәдениеттер мен діндерді бір арнада тоғыстырып, жақындастыратын киелі мекен боп қала бермек. Мақпал Мадиярова, Дәурен Жұрқабаев, 7 күн.